Сәлеметсіздер ме достар, сіздермен бірге айым. Бүгін біз сүтті қыз тортын дайындап жасап көреміз. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ыдысымызды алып, 2 жұмыртқаны жарамыз. Оның үстіне кішкене тұз, 1 шай қасық қопсытқыш, 100 грамдай сары май ерітілген және ванилин 1 шымшым саламыз. Оның үстіне 250 грамдай қойылтылған сүтті құйып, жақсылап араластырамыз. Содан кейін 200 грамдай ұнымызды біртіндеп салып, тағы да араластырамыз. Пергамент қағазын алып, 7 шеңбер сызып аламыз да, қордарымызды әдемілеп жағып, дайындап аламыз да, духовкада 10-11 минут 180 градуста пісіріп аламыз. Міне қордарымыз дайын. Енді кремімізді дайындаймыз. Ыдысымызға салқындатылған 33% кілегейімізді қойып, миксермен араластырамыз. Кейін 150 грамдай қойылтылған сүтті құйып, тағы да араластырамыз. Міне креміміз дайын. Енді тортымызды жинауға кірісеміз. Негізінде мында 6 торт, 6 корж. 7-ші коржды біз үстіне себуге арнаймыз. Және де осындай посыпкамен үстін әрлеуге, безендіруге болады. Бірақ бұл өзіңіздің қалауыңыз. Жеміс-жидектермен де әрлеуге болады. Міне, сүтті қыз тортымыз дайын. Міндетті түрде дайындаңыз, отбасыңызды қуантыңыз. Ал дәміне келсек, дәмі өте тәтті, нәзік. Каналыма тіркеліңіз, келесі жүздескенше.